Сәлем менің алтын да құрметті тыңдарман оқырмандарым. Маған тіркеліп мені қолдай отырыңыздар. Бүгін мен өте пайдалы ақпарат айтқалы жатырмын. Суретте көріп отырғандарыңыздай терезенің, қабырғаның жақтауындағы зеңдерді, көгерген жерлерді айтатын боламын. Оларды қалай кетіруге болатынын, зиянын айтатын боламын. Ол өте ылғал үйде пайда болады, суық, терезесі дұрыс таңдалмаған ас бөлмесінде немесе басқа бөлмелерде ауа тазартқыш жоқтығынан болады. Ас бөлмесінде терезелердің жақтауында бұрыш-бұрыштарда көгерген зеңдер пайда болады. Ол ас бөлмесінің вытяжкасы жоқтығынан. Және басқа да бөлмелерге бұл таралады. Немесе үйдегі батарейка, паровойларға жас нәрестелердің киімін немесе өзіміздің киімдерімізді жайып қойғаннан пайда болады. Және кішкентай балалары бар үйде терезені күнде ашып, үйді ылғалдандырып, ауаны тазарта бермейді. Ол да бір себеп болып табылады. Бұл зең астма, бронхит, өкпе ауруларына шалдықтырады. Егер зең пайда болған жағдайда оны қолғапсыз тазартуға болмайды. Олай болса, ол рак клеткаларын оятуы мүмкін. Сондықтан да оны маскамен, арнайы қолғаппен, арнайы тазалайтын заттарымен тазалау керек. Және де бір лайфхакты көрдім. Көгерген жерлерді жақсылап тазартып, әктеуге болады, әктелетін үй болса. Немесе темір щеткамен тазалап, белизнамен сүртсеңіздер көп 5-6 айға дейін шықпайтын болады. Кей жағдайларда ас содасымен, уксуспен тазалап жатады. Олай да істеуге болады. Үйлеріңізді жақсылап ремонт жасаған кездеріңізде жақсылап қараңыздар, осы жағдайлар болмас үшін. Менің арнама тіркеліп отырыңыздар. Бәрі өте қарапайым тілде айтылады.